Мектептегі медиация, оны дамыту. Қазақстан халқы ассамблеясында семинар-тренинг өтті. Мектептегі медиация, бітімгершілік бастауы деп аталған шараға қала мектептерінің директорлары мен тәрбие жұмысы жөніндегі орынбасарлары қатысты. Мақсат білім ордаларында кездесетін дау жанжалдар, келіспеушіліктің алдын алу. Медиацияның ролін ақпалын арттыру. Қазір аудандарда жалпы облыс орталығында медиация кабинеттері ашылып жұмыс жасап тұр. Кәсіпқой медиаторлардың айтуынша мұндай кабинеттер барлық мекемелерде болуы керек. Бастар өзін-өзін басқаруға үйрену керек, өзін-өзін басқару керек. Сондықтан мына бүгін жеті мектепті алып, біз жас медиаторларды сайлап жатырмыз. Бізде кез келген жерде медиатор кабинет болу керек. Садикте де болу керек, мектепте де болу керек, колледждерде, институтта, тіпті ана жұмыс орындарында медиатор кабинет болу керек. Мектептен балдар ауысып келеді, әр жақтан мұғалімдер келеді, бір-біріне үйренісіп кету өте қиын болады. Конфликт туып қалуы мүмкін. Жоғары кластың лидерлері, жоғары кластың балдары дауды шешуге үйретеміз. Тек сайлап қою емес, оларды біз ертең оқытамыз, шақырып алып үйретеміз, дауды қалай шешу керек екенін, оларды дауды шешуге бейімдейміз.